Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров 23 ноябрьда бұлының бұрғыр Азияның экономикалары үшін атайын программасының мамлекет басшыларының саммитіне қатышы үшін Азербайджан Республикасына іс сапарменен келді. Мамлекет басшының бұрты Бакуның Гейдар Алиев атындағы еларалық аэропортына қонды. Аэропорттың флагшоптарына спекаға мүше мамлекеттерден жіліктер еніп, ардақтуу қаруылдың ротасы тізілді. Президент Садыр Жапаровты биринчи вице-премьер-министр Эйюбов Ягуб Абдулла тосуп алды. Иш сапарынын алкагында президент Садыр Жапаров спека саммитинде сөз сүйлөп, Азербайджан Республикасынын президенти Ильхам Алиев менен жолугушат.